Салим, достар! Я вам предлагаю начать изучение казахского языка с прошедшего времени. Мне кажется, легче говорить о прошлом, которое уже произошло, нежели о настоящем и будущем. Потому что прошлое уже случилось, и мы можем уверенно о нем говорить. Поэтому сегодня поговорим о прошлом на примере вчерашнего дня. Кеттік, поехали! Для начала давайте изучим новые слова этого урока. Не істедің. Жұмысқа бару, сабаққа бару, үй жинау, тамақ пісіру, қандай, неге, кеше, бүгін, таңертең, күндіз, күні бойы, кешке. А теперь давайте с переводом. Не істедің. Что ты делал? Жұмысқа бару. Идти на работу. Сабаққа бару. Идти на урок. Үй жинау. Прибираться дома. Тамақ пісіру. Готовить. Қандай. Какой. Неге. Почему. Зачем. Кеше. Вчера. Бүгін. Сегодня. Таңертең. Утром. Күндіз. День. Күні бойы. Целый день, кешке, вечером. Сначала давайте зададим вопрос. Кеше не істедің? Что ты делал вчера? Кеше не істедіңіз? Что вы делали вчера? На этот вопрос можно ответить по-разному. Мы сегодня рассмотрим на 5 примерах. Кеше не істедің? Мен кеше кино көрдім. Я вчера смотрел фильм. Мен кеше кино көрдім. Кеше не істедің? Мен кеше жұмысқа бардым. Я вчера ходил на работу. Кеше не істедің? Мен кеше сабаққа бардым. Я вчера ходил на занятия. Кеше не істедіңіз? Что вы делали вчера? Мен кеше үй жинадым. Я вчера дома прибирался, либо прибиралась. Кеше не істедіңіз? Мен кеше тамақ пісірдім. Я вчера готовил. Давайте еще раз прочитаем примеры. Мен кеше кино көрдім. Мен кеше жұмысқа бардым. Мен кеше сабаққа бардым. Мен кеше үй жинадым. Мен кеше тамақ пісірдім. Сейчас мы эти предложения рассмотрим по отдельности как диалог. Сен кеше не істедің? Что ты делал вчера? Мен кеше кино көрдім. Я смотрел фильм. Мен кеше кино көрдім. Мен де кино көрдім. И я смотрел фильм. Мен де кино көрдім. Слово «мен де» означает «и я». Давайте теперь поинтересуемся у собеседника, какой фильм он смотрел. Қандай кино көрдің? Қандай кино көрдің? Какой фильм ты смотрел? Мен комедия көрдім. Мен комедия көрдім. Ал сен ше? Я смотрел комедию, а ты? Ал сен ше означает «а ты». Мен романтикалық кино көрдім. Мен романтикалық кино көрдім. Я смотрел романтический фильм. Попробуем спросить, понравилось ли человеку фильм. Саған ұнады ма? Саған ұнады ма? Тебе понравилось? Я ұнады. Да, понравилось. Ал саған ұнады ма? А тебе понравилось? Я ұнады. Ал саған ұнады ма? Нет, не понравилось. Жоқ, ұнамады. Жоқ, ұнамады. Если вам задают вопрос со словом «ұнады ма», вы можете ответить «я ұнады», «да, понравилось», «жоқ, ұнамады», «нет, не понравилось». Давайте прочитаем этот же диалог, только в вежливой форме. Обратите внимание на окончание. Сіз кеше не істедіңіз? Мен кеше кино көрдім. Мен де кино көрдім. Қандай кино көрдіңіз? Мен комедия көрдім. Ал сіз ше? Мен романтикалық кино көрдім. Сізге ұнады ма? Я ұнады. Ал сізге ұнады ма? Жоқ, ұнамады. Теперь давайте попробуем прочитать этот диалог по ролям. Я буду читать то, что написано синим, а вы то, что зеленым. Сен кеше не істедің? Мен де кино көрдім.
Мен комедия көрдім. Ал сен ше? Саған ұнады ма? Жоқ, ұнамады. Сейчас будет немножко грамматики, чтобы правильно добавлять окончания. Давайте вспомним личные местоимения. Мен, сен, сіз, ол. Они стоят в единственном числе. Пока будем рассматривать только эти 4. А дальше идет основа глагола. Вот пример слова жазу. Жазу стоит в неопределенной форме. Отбрасываем суффикс «у», а затем добавляем к ним суффиксы прошедшего времени «д», «т». А дальше будет у нас личные окончания. У каждого личного местоимения есть свои личные окончания. Например, у местоимения «мен» личное окончание – это «м». Будет «мен жаздым». «Сен» – личное окончание «ың». «Сен жаздың». «Сіз» – окончание «ңыз», «ңіз». «Сіз жаздыңыз». Ол. Тут окончаний нет. Понимаю, вам может показаться, что это очень трудно, но если регулярно практиковаться, вы даже не заметите, как вы правильно добавляете окончания. Продолжаем разговаривать о вчерашнем дне. Сен кеше не істедің? Мен кеше жұмысқа бардым. Я вчера ходил на работу. Мен кеше жұмысқа бардым. Мен кеше сабаққа бардым. Я вчера ходил на занятия. Мен кеше сабаққа бардым. Мен де жұмысқа бардым. И я ходил на работу. Мен де жұмысқа бардым. Мен де сабаққа бардым. Я ходил на занятия. Мен де сабаққа бардым. Давайте поинтересуемся, на чем ваш собеседник ехал на работу. Жұмысқа немен бардың? Немен. На чем? Жұмысқа немен бардың? На чем ты поехал на работу? Таксимен бардым. На такси. Таксимен бардым. Автобуспен бардым. На автобусе. Автобуспен бардым. Машинамен бардым. На машине. А как будет пешком? Пешком будет у нас жаяу. Жаяу бардым. Жаяу бардым. Жұмыс қалай болды? Как прошла работа? Жұмыс қалай болды? Либо сабақ қалай болды? Как прошли занятия? Сабақ қалай болды? Давайте попробуем ответить. Жақсы, хорошо. Жақсы. Жаман емес, неплохо. Жаман емес. Онша емес. Не очень. Онша емес. Ойдағыдай. Как планировалось, как задумано. Все прошло, как задумано. Ойдағыдай. Давайте я вас спрошу, как прошла у вас работа, вы попробуйте ответить. Жұмыс қалай болды? Сабақ қалай болды? Шаршадың ба? Шаршадыңыз ба? Вы устали? Ты устал? Вы можете ответить «Я шаршадым». Да, устал. Я шаршадым. Либо «Жоқ, шаршамадым». Нет, не устал. Жоқ, шаршамадым. А как будет? И я тоже устал. Мен де шаршадым. Мен де шаршадым. Давайте также попробуем сделать диалог с вами, да? Я прочитаю то, что написано синим, а вы прочитаете то, что зеленым. Сен кеше не істедің? Мен де сабаққа бардым. Мен де жұмысқа бардым. Жұмысқа таксимен бардым. Жұмысқа автобуспен бардым. Жұмысқа жаяу бардым. Жақсы. Жаман емес. Жоқ, шаршамадым. Продолжаем изучение. Обратите внимание на конец слова, на окончание. Сіз кеше не істедіңіз? Что вы делали вчера? Сіз кеше не істедіңіз? Мен кеше үй жинадым. Прибирался дома. Еден жудым. Мыл полы. Еден жудым. Шаң сүрттім. Вытирал пыль. Шаң сүрттім. Ыдыс жудым. Мыл посуду. Ыдыс жудым.
Ал сіз кеше не істедіңіз? А что вы делали вчера? Мен демалдым. Я отдыхал. Үйдің жұмысы бітпейді. Очень хорошее выражение означает «домашние дела никогда не заканчиваются». Үйдің жұмысы бітпейді. Бірақ тамақ пісірдім. Бірақ тамақ пісірдім. Но готовил еду. Бірақ тамақ пісірдім. Интересуемся у собеседника, какое блюдо он приготовил. Либо она. Қандай тамақ пісірдіңіз? Қандай тамақ пісірдіңіз? Какое блюдо вы приготовили? Палау пісірдім. Палау пісірдім. Приготовил плов. Ал сіз ше? Мен сушиге тапсырыс бердім. Мен сушиге тапсырыс бердім. Тапсырыс – заказ. Я заказала суши. Давайте подведем итоги, например. Сіз кеше үй жинадыңыз. Еден жудыңыз. Шаң сүрттіңіз. Ыдыс жудыңыз. Кір жудыңыз. Бәріне қалай үлгересіз? Пысықсыз ғой? А теперь с переводом. Сіз кеше үй жинадыңыз. Вы вчера дома прибирались. Еден жудыңыз. Мыли полы. Шаң сүрттіңіз. Вытирали пыль. Ыдыс жудыңыз. Мыли посуду. Кір жудыңыз. Стирали белье. Бәріне қалай үлгересіз? Бәріне қалай үлгересіз? Как вы все успеваете? Пысықсыз ғой? Пысықсыз ғой? Вы такая шустрая. Слово «пысық» означает «шустрая». Рахмет, спасибо. Попробуем тоже прочитать диалогом. Вы читаете то, что написано синим, а я то, что написано зеленым. Сіз кеше не істедіңіз? Мен демалдым. Үйдің жұмысы бітпейді, бірақ тамақ пісірдім. Палау пісірдім, ал сіз ше? Сіз кеше үй жинадыңыз, еден жудыңыз, шаң сүрттіңіз, ыдыс жудыңыз, кір жудыңыз. Бәріне қалай үлгересіз? Пысықсыз ғой? Давайте поговорим о нем, о ней. Марал кеше таңертең не істеді? Марал кеше таңертең не істеді? Кеше таңертең означает вчера утром. Что делала Марал вчера утром? Марал кеше таңертең үй жинады. Марал вчера утром прибиралась дома. Мыла полы, еден жуды. Шаң сүртті, вытирала пыль. Ыдыс жуды, мыла посуду. Пысық екен. Оказывается, она шустрая. Слово «пысық» означает еще трудолюбивая, шустрая. Тамерлан кеше кешке не істеді? Тамерлан кеше кешке не істеді? Что делал Тамерлан вчера вечером? Тамерлан кеше кешке тамақ пісірді. Вчера вечером он готовил. Кеше таңертең означает вчера утром. Кеше күні бойы. Вчера целый день. Кеше кешке. Вчера вечером. А сегодня будет бүгін, таңертең, утром, күндіз, днем, кешке, вечером. Попробуйте проспекать предложение «мен танго биледім». Для начала давайте рассмотрим примеры. Мен қазақша үйрендім. Сен қазақша үйрендің. Сіз қазақша үйрендіңіз. Ол қазақша үйренді. Казахша үйрену означает научиться казахскому. Попробуйте проспекать предложение «мен танго биледім». Сен, сіз, ол. Давайте поупражняемся. Перед вами два слова «алу» – брать, «айту» – сказать. Попробуйте тоже их проспекать. Мен, сен, сіз, ол, мен, сен, сіз, ол. Вот правильные ответы. Можете себя проверить. Мен алдым, сен алдың, сіз алдыңыз, ол алды. Мен айттым, сен айттың, сіз айттыңыз, ол айтты.
А теперь я вас научу сделать отрицание в прошедшем времени. Для начала давайте прочитаем примеры. Сен бүгін не істемедің? Что ты не делал сегодня? Мен бүгін сабаққа бармадым. Я не ходил на занятия. Мен бүгін сабаққа бармадым. Мен бүгін жұмысқа бармадым. Я сегодня не ходил на работу. Мен бүгін жұмысқа бармадым. Мен үй жинамадым. Я не прибирался дома. Мен үй жинамадым. Мен кір жумадым. Я не стирался. Мен кір жумадым. Мен кино көрмедім. Я не смотрел фильм. Мен кино көрмедім. Мен тамақ пісірмедім. Я не готовил. Мен тамақ пісірмедім. Мен алмадым. Я не брал. Мен алмадым. Мен айтпадым. Я не сказал. Мен айтпадым. Чтобы сделать отрицание, к основе глагола добавляйте отрицательные частицы. Маме, бабе, папе. А дальше добавляете суффиксы прошедшего времени и личные окончания. Попробуйте ответить на вопрос «Сен бүгін не істемедің?» А сейчас научимся задавать вопрос «почему?» либо «зачем?» Неге. Неге. Почему? Неге үй жинамадың? Почему ты не прибрался? Неге сабаққа бармадың? Почему ты не ходил на занятия? Неге тамақ пісірмедің? Почему ты не готовил? Неге маған айтпадың? Почему ты мне не сказал? Давайте еще раз прочитаем. Неге. Неге үй жинамадың? Неге сабаққа бармадың? Неге тамақ пісірмедің? Неге маған айтпадың? На этот вопрос можно начать отвечать со словом себебі, потому что, өйткені тоже означает потому что. Попробуйте ответить на вопрос неге сабаққа бармадың? Себебі шаршадым, потому что устал. Либо неге тамақ пісірмедің? Өйткені шаршадым, потому что устал. Достар, я для вас подготовила таблицу, где есть все окончания прошедшего времени. Мы сегодня изучили самое простое прошедшее время, жедель өткен шақ, а есть еще давно прошедшее время и переходное прошедшее время. К ним мы вернемся потом. В заключение я вам даю домашнее задание. Үй тапсырмасы. Попробуйте проспрягать эти предложения, то есть измените местоимение и окончание. Мен бүгін кино көрдім. Мен бүгін жұмысқа бардым. Мен кеше сабаққа бардым. Мен бүгін үй жинадым. Мен таңертең тамақ пісірдім. Попробуйте сделать сен бүгін, сіз бүгін, ол бүгін. А если разобрались с таблицей, тогда попробуйте сделать біз, сендер, сіздер. Достар, если вам урок был полезен, подписывайтесь и ставьте лайки. Оставляйте комментарии, если есть вопросы. Я буду всегда рада вашей обратной связи. Я, в свою очередь, попробую сделать понятные и полезные уроки. Поэтому оставляйте комментарии, чтобы я знала, что вам нравится то, что я делаю. На сегодня все. Увидимся на следующей неделе. Келесі аптада көріскенше.